Жол демократиялық партиясының Атырау облыстық филиалы бір жылдың ішінде бірнеше игі істердің басын қайырған. Олар өз кезегінде түрлі шаралар мен қоғамдық қабылдаулар өткізіп, мектепке жол акциясы аясында жағдайы төмен отбасыларға қолдау көрсетті. Партияның сайлауалды бағдарламасын жүзеге асыруда, туған жерді қолдауда кәсіпкерлермен бірлесіп, құны 5 миллион тұратын 2 өкпені жасанды демалдыру аппаратын сатып алған. Бүгінде Ақжол партиясы атынан облыстық мәслихатқа 3 депутат, қалалық аудандық мәслихаттарда бір-бірден халық қалауларын сайлаған. Жылды қорытындылаған саяси партия тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай 20 шақты тұлғаға еңбегім елме медалін табыстады. Сонымен бірге өңірдегі бақ өкілдерін алғыс хатпен марапаттады. Бүгін Ақжол демократиялық партиясы Атырау облысы филиалы облыстық филиалы өзінің бір жыл ішіндегі жасаған жұмысын қорытындылады. Оның жергілікті мәслихат депутаттарының қызметтері туралы, қайырымдылық акциялары туралы өткізген қоғамдық қабылдау жөніндегі баяндама жасалды. Қазақстан Республикасының 30 жылдығына орай Нұрсұлтан қаласында салтанатты түрде Ақжол партиясының пленумы өтті. Ол пленумда біздің әріптестеріміз түрлі мемлекеттік марапаттармен наградталды. Махамбет ауданының мәслихат депутаты Жұмағалиева үздік депутат төсбелгісін алды. Атыраулықтарды келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтап, отбасыларына амандық, еңбектеріне табыс тілеймін.